Ал Шымкенттегі қираған темір жол өткелін көріп алған жамбылдық жұрт дабыл қағып жатыр. Өткені ауыл мен қала ортасындағы өткел апатты жағдайға енгелі қашан дейді. Сөзінше биіктігі небәрі 1,5 метрлік өткелдің бетон тастары жарылып, іргесі отырған. Бірақ төте жол болғасын тұрғындар амалсыз күнбе-күн кесіп өтуге мәжбүр. Қалпы қираған нысан кімнің теңгерімінде, жөндеуге жарай ма? Нұрлан Асқар айтсын. Темір жолдың арғы жағына жатқан Ақпұлым ауылына мына шағын өткел ауадай қажет. Балайға 4000 тұрғынға көпір төте жолмен тең. Себебі негізгі өткел 4-5 шағарым әрде. Бірақ айналып жүру жаяу жан түгілі көлік иелеріне мұң. Сондықтан қалпы қирауға шақ өткелден күнбегін өтуге мәжбір. Астынан өтіп баратқанда төбесінен пойыз өткенде тастар ұшады. Біріншіден. Екіншіден анау бетон дірілдейді. Үшіншіден астын бәрі қазылып кеткен, оны ешкім жөндемейді. Кейбір кезде мен күтіп тұрам пойыздың өтіп кеткенін. Честно. Жергілікті тұрғын Мұса Отарбаев ауылға 90 жылдар қоныс тепкен. Содан бері өткелдің бір жөнделгенін көрмепті. Керісінше іргетасы төмен түсіп барады дейді. Бетоны үгітіліп, әр жерден бір жарылған деп отыр. Қос жолақты шойын жолдан сағат сайын пойыз зулаған соң бір күні құламасына кім кепіл дейді. Мына енді көп болса бір 3-4 жыл тұрады бұл. Қаншама ешелон өтеді дейді. Алла сақтасын, Құдай сақтасын. Құлап кетуі мүмкін. Мысалы, машинамен барасың, жаяу келесің, басыңды лап ұзағасы бітті. Рас, өткел астынан қойылған темір тіреуіштер ажыраған, жарылған кей жер ағашпен жамалып тұр. Қабырға толы саңылау, не қоршау, не арнай белгі жоқ. Жолдың өзі ойдым-ойдым. Аяз түсіп қар жауса, бойдан келер өткелден өту тіптен қиын. Ал Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы бұл өткел көлік жол емес, тек ерген қар суын өткізуге арналғанын айтады. Жабын плиталар болса, қиыршық тастар түспес үшін орнатылған. Бұл көпір беріктігіне әсер етпейді дейді. Плитаға жүктеме түспейді. Осыған байланысты пойыздар қозғалысына қауіпсіздік жоқ. 2023 жылдың қараша айында бастап жабынды плиталарды ағынды ауыстыру жұмыстары басталды. Қазіргі уақытта бұл жұмыстар жалғасуда. Ұлттық компания өкілі темір жол қозғалысына келер қауіп жоқ дейді. Ал аумаққа орнатылуы тиіс арнай белгілер таяуда орнатылмақ. Нұрлан Асқар, Жамбыл Отандабаев, Атамекен Бизнес, Жамбыл облысынан.